Армысыздар, бүгінгі күннің басты жаңалықтарымен студияда Гүлвира Сейтенова. Бүгін қалада су тасқынына қарсы штаб жұмысын бастады. Таңнан бері диспетчерлер 5-6 қоңырау қабылдады. Негізінен Құрмыш, Мәскеу аудандарының тұрғындары көмек сұрауда. Қаладағы қар шығарылып болып қалды. Техникалар қазір іргедегі елді мекендерді тазарту жұмыстарын үдетті. Штабпен қалай байланысуға болады? Қызыл судан қауіп төнгендерге қандай көмек көрсетіледі? Айман Болатқызы тарқатады. Кешелі бері қала әкімдігіндегі кезекші бөлімге 30-дан көп тұрғын хабарласқан, ал бүгін таңда жұмысын бастаған су тасқынына қарсы штабқа 5-6 қоңырау түскен. Сейчас районы у нас звонят старая часть города Карасай Батыра Красная. Құрмыш Мәскеу аудандарынан Карасай Батыр Қызыл Озерная көшелерінен тұрғындар хабарласып көмек сұрады. Қоңырау қабылдағаннан кейін мекен жайға арнайы комиссия барады. Олар қандай көмек қажет екенін анықтайды. Құм төсеу керек болса, құм жеткізіледі. Егер су сору қажет болса, техника жіберіледі. Жылда Әзінауырыс көшесінде құрылатын су тасқынына қарсы штаб биыл мекен жайын өзгертті. Тендерді ұтып алып, қызыл сумен күресте бас мердігер атанған Ақтөбе Гордорстрой жауапкершіліктер серіктестігі штабты өз аумағында ашты. 312-ші атқыштар дивизиясы даңғылы бойындағы 11-ші Б мекен жайынан табуға болады. Халықтан қоңырауларды екі телефон арқылы қабылдаймыз. 54-53-12, 54-53-13 телефондары арқылы қиындық туған жағдайда халықтар тұрғындар хабарласуына болады. Қазір сол қоңырауларға байланысты комиссия орындарға шығып, қажеттілік бойынша тиісті шаралар атқаратын боламыз. 100-ден астам су сорғыш машиналары бар. Одан басқа да үлкен-үлкен техникалар қарастырып отырмыз. Барлығы 200-дің үстінде арнайы техника жұмылдырып отырмыз. 3200 тонна инертті материал дайындалып тұрды осы Ақтөбе Гордострой мекемесінде. Былтыр штаб жұмысы қызған уақытта диспетчерлер тәулігіне 200-ден астам қоңырау қабылдаған. Биыл ондай қарбалас болмауы қажет. Өйткені өткен жылмен салыстырғанда биыл қар аз жауды. Ал түскен қарды полигонға шығару жұмысы қарқынды жүріп жатыр. Бүгінгі күні 130 мың тонна қала территориясынан қар шығарып үлгерілді. Бұл бағытта әлі де жұмыстар жалғасады. Қазір енді тек Құрмыш ауданында бір 6-7 көшеміз қалды. Жоспарға сәйкес соларды осы жетінің аяғында аяқтап боламыз. Әзірге енді осындай мына ауа райы, күнделікті болып тұрған ауа райы бізге қазір көмектесіп отыр. Осы ауа райы әзірге сақталады деп отырмыз. Техникалар іргедегі елді мекендердің қарын аршуға жұмылдырылған. Күн күрт жылып кетпесе, топан судың астында қалу қаупі жоқ. Айман Болатқызы, Алексей Уразов, Тәулік. Польшадан жеткізілмек болған алма Ресейдің кеден бекетінде үсіп кетті. Соль-Илес кеден бекетінде 6 күн бойы тұрып қалған жемістің біраз бөлігі жарамсыз күйге жеткен. Шығынға батқан тасымалдаушы облыстық кәсіпкерлер палатасына шағым түсірді. Қазір кәсіпкердің араша сұраған осы арызын үкімет қарап жатыр. Палату предпринимателей Актюбинской области обратилась ТО Fresh Market KZ. Кәсіпкерлер палатасына Fresh Market KZ жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің директоры арыз түсірді. Кәсіпкер жеміс-жидек тасымалдаумен айналысады. Қаңтар-ақпан айларында Польшадан жеткізілетін алманы ресейлік кедендік бекет мұқият тексерген. Тіпті екі жүк машинасы толған алманы бекетте жұмысшылар түсіріп, оған қосымша ақша төлеген. Әрі -12 градуста алмалар үсіп кетіп, тауарлық құндылығын жоғалтқан. Кедендік бекеттің бұл әділетсіздігіне шыдамаған кәсіпкер тауарын суретке түсіріп, облыстық кәсіпкерлер палатасынан көмек сұрайды. Қазір шағым ұлттық кәсіпкерлер палатасынан өтіп, үкіметке жетті. Айта кетейік, Еуразиялық экономикалық одақтың ортақ шешіміне сәйкес, дәйекті күдік болмаса, жүк мұқият тексерілмейді. Ал Ресей кеденінің біржақты тексеруі соңғы уақытта жиілеп кеткен. Осыған орай ұлттық кәсіпкерлер палатасы үкіметтен араша сұрап отыр. Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Биыл облысымызда 457 мың шаршы метр тұрғын үй пайдалануға беріледі. Олар жалдамалы және несиеге берілетін пәтерлер, коммерциялық және жеке қаражатқа салынған баспаналар. Бұл үйлерді қалай алуға болады? Бүгін облыстық құрылыс басқармасының басшысы бағдарламаның бағыттары жөнінде толық ақпарат берді.
Ақтөбеде салынып жатқан тұрғын үйлер халыққа 6 бағыт бойынша таратылады. Биыл 457 мың шаршы метр үй тапсырылады десек, оның 33 мың шаршы метрі тұрғын үй құрылыс жинақ жүйесі арқылы есеп ашып, ақша жинаған ақтөбеліктерге тиесілі. 12 900 шаршы метр үй әкімдікте кезекте тұрғандарға жалдамалы пәтер ретінде беріледі. Жас отбасыларға кейін сатып алу құқығымен ұсынылатын 13 300 шаршы метр үй салынып жатыр. 29 900 шаршы метр үй Қазақстан ипотекалық компаниясы арқылы жалға берілмекші. 103 мың шаршы метр коммерциялық, 265 мың шаршы метр жеке үй бой көтеруде. Түрлі әлеуметтік санатқа кіретін, бюджеттік салада қызмет ететін, әкімдікте тіркеуде тұрған халық баспанаға кезек бойынша қол жеткізетіні түсінікті. Жас отбасының жалдамалы пәтер алу шарттары да көп айтылып жүр. Ал ешбір санатқа жатпайтын ақтөбеліктердің қол жетімді баспана алу мүмкіндігі бар ма? Қалалық тұрғын үй қорын есепке алу секторының меңгерушісі Жанар Дүйсекенова оларға тұрғын үй құрылыс жинақ жүйесі арқылы Қазақстан ипотекалық компаниясы немесе Самұрық қазына қоры арқылы пәтерлі болуға кеңес берді. Әрбір адам талғайды, қандай бағдарлама желесі бойынша қатыса алатын. Егер кик бойынша айтылды, ал Самұрық қазына бойынша жасына, табысына оны қарамайды. Тек қана Ақтөбенің тұрғыны болып интернет жүйесі арқылы арызды бере алады. Самұрық қазына қоры арқылы жалдамалы пәтердің де кілтін алуға болады. Шарттары жас отбасылар үшін тиімді. 35 жасқа толмаған адам болу керек, жаңа жұмыс істейтін адам, сосын некеде тұру керек, құрғанда 3 жыл некеде тұру керек, балалар болу керек, сондай бір шарттар бар. Бұл направление бойынша, жаңа қазақстанский ипотечный компания бойынша первоначальный взнос керек емес, ақшасыз жаңа 10 жылдан 20 жылға дейін, даже 30 жылға дейін арендаға келісім шартқа тұрады да, содан кейін сол ай сайын салып тұрған жаңа арендіні ақы погашениеға кетеді. Республикалық бюджет есебінен биыл Нұр Ақтөбе ауданында 3 көп пәтерлі тұрғын үй салынып бітеді. Пәтерлер үй кезегінде тұрған түрлі әлеуметтік санатқа жататын 540 отбасыға үлестіріледі. Күзге қарай жас отбасыларға арналған 234 пәтерлі үй тапсырылады. Ал жазға таман Қазақстандық ипотекалық компаниясы арқылы 431 коммерциялық пәтер пайдалануға беріледі. Бірінші үйлерді біз тапсыратын қай айда? Маусым, шілде айларында қанша пәтер беріледі? Олар өйткені коммерческий застройщик, біз пока оны келісім шарттың ішінен әлі оқып әлі көрген жоқпыз, бірақ осы 1-7-10 күн бұрын осы нелер конкурстер өтті. Барлығы қанша квартира? 430 квартира, 31 пәтер биыл жылдың аяғына дейін тапсырылады. Халыққа ұсынылатын пәтерлердің аумақтары 35-тен 75 шаршы метрге дейін, 3-4 жайлылық санатында, 1 шаршы метрі 90-100 мың теңгеден. Ал Қазақстандық ипотекалық компаниясы арқылы алынатын пәтерлердің шаршы метрі 150-160 мың теңге аралығында. Үйлердің сапасына 2 жыл кепілдік беріледі. 2014 жылы 2700 пәтер тапсырылған, сапасына сын айтып жалдамалы пәтерден бас тарту жағдайлары болған жоқ. Иә, былтыр көктемде Нұр Ақтөбе ауданындағы үйдің шатырынан су кетті. Бірақ мердігерлік мекеме бұл кемшілікті тез арада жойды. Өзге олқылықтарды естіген емеспін. Қазір тұрғын үй қорын есепке алу секторы мамандары пәтер кезегінде тұрған ақтөбеліктерден құжат қабылдап жатыр. Тұрғын үй құрылыс жинақ банкі арқылы берілетін баспанадан мүгедек балалары бар ата-аналар мен оралмандар, көп балалы отбасылар үміттене алады. Банкте есепшоты болуы міндетті емес, несие жылдық 4-8% үстемемен беріледі. Өтініштер наурыздың 20-сына дейін қабылданады. Гүлвира Сейтенова, Алексей Оразов, Тәулік. Биыл ұлыстың ұлы күні 3000 келі бауырсақ пісіріліп, 1000 литр көже асылмақшы. Армысың ұлы наурыз мерекелік шарасы қаламызда 21-22 наурыз күндері өтеді. Биылғы наурыз мерекесінің ерекшелігі Қазақ хандығының 550 жылдығы және Қазақстан халқы ассамблеясының 20 жылдығы секілді атаулы оқиғалар да қамтылатын болады. Негізгі шара әрине дәстүр бойынша 21-22 наурыз күні қаламыздың үлкен-үлкен жеті алаңында ұйымдастырылады. Сонымен қатар 5 селолық округтерде осындай шаралар қазіргі таңда дайындалуда.
Қала тұрғындарына әрине мерекелік шаралар сағат 11-де басталатын естеріне салғымыз келеді. Сонымен қатар биыл енді Қазақ хандығының 550 жылдығы деп атырмыз, кіші ассамблеяның 20 жылдығы деп атырмыз. Сондықтан да осы елеулі оқиғаларға да шамалы көңіл бөлуді жөн көрдік. Сондықтан да мереке барысында осы дайындалып отырған сценарий бағдарламаларда жан жақты қамтылады. Мереке өтетін алаңдар ауылдарға бөлінбекші. Әр ауылдың өз аты болады. Наурыз мерекесін тойлайтын өзге ұлт өкілдері де әр ауылға соғып, өз құттықтауларын жеткізіп, өнерлерін көрсетеді. Және өздерінің наурыз мерекесін тойлау ерекшеліктерімен бөліседі. Қала бойынша шамамен 25 ұжым атсалысады. Кәсіпкерлердің көмегімен әр жерде киіз үйлер тігіліп, театрландырылған қойылымдар сахналанады. Белсенді студенттер жастарға 26 сәуірде өтетін президент сайлауына қатысуға үндеу тастады. Сенің дауысың, сенің тағдырың атты бүгінгі студенттер форумы осыған дәлел. Құдайберген Жұбанов атындағы Ақтөбе өңірлік мемлекеттік университетінде өткен форумға 800-ге жуық студент қатысты. Біздердің барлығымыз жастар, үлкен азаматтар болып, Қазақстанның болашағы үшін дауыс беруіміз керек. 26 сәуір тарихи маңызы бар күн болып тұр. Қазіргі кезде біздің Жұбанов жастары осы сайлауға қатысып, барлығы болашақтары үшін жарқын болу үшін өз дауыстарын бергелі жатыр. Болашақ жастардың қолында сайлауға немқұрайлы қарамай, өз пікірлерін білдіріп, өз дауыстарын қалаған үміткерге берулері керек. Олардың президенттік сайлауға қатысу қарқынын күшейтіп, қызығушылықтарын артыруымыз қажет, дейді ұйымдастырушылар. Форумда студенттер өз өнерлерін көрсетті. Сондай-ақ кеш барысында «Менің дауысы, менің тағдырым» интернет-марафон эстафетасы басталып кетті. Бүгінгі күннің басты жаңалықтары осындай болды. Назарларыңызға рахмет, эфирде көріскенше.